Машина жасау факультетінің металлургия, материалтану және нанотехнология кафедрасының доценті Жукебаева Төле Жукебаевна. Құйу қортпалары және балқыту пәні бойынша дәріс тақырыбы шойындағы графиттену процесі. Дәріс жоспары. Бірінші. Шойындар түрлері. Екінші. Графиттену процесінің термодинамикасы. Үшінші. Темір графит күй диаграммасы. Төртінші. Графиттену кезінде құрылымның қалыптасуы. Бесінші. Шойынның құрылымы және графит пішіндері. Алтыншы. Графиттену процесіне қоспалар мен суыту жылдамдығының әсері. Шойындар түрлері. Темір мен көміртек қортпалары. Көміртегі 2,14% көміртек шойын деп аталады. Шойын құрамындағы көміртегі графит және цементит түрінде кездеседі. Графиттің пішініне және цементиттің мөлшеріне байланысты шойынның түрлері ақ, сұр, соғылымды және берікті шойындар болады. Шойынның құрамындағы тұрақты қоспалар кремний, марганец, күкірт, фосфор. Құрамында болатын легірлеуші элементтер хром, никель, ванадий, алюминий, тағы басқалары. Ақ шойын барлық көміртек цементит түрінде бөлінеді. Бұл шойынның құрылымы перлит, ледебурит және цементит. Сұр шойын. Бұл шойынның құрылымында көміртек толығымен немесе жартылай графит түрінде болады. Соғылымды шойын. Ақ шойынды күйдіріп, цементит ыдырау нәтижесінде ұлпақ, қар тәрізді графит шығарылады. Беріктігі жоғары шойын. Бұл шойын құрылымында кристалдану процесі кезінде шарлы графит түзіледі. Жартылай ақ шойын. Көміртек 0,8%-дан жоғары цементит түрінде бөлінеді. Құрылым құраушылары перлит, ледебурит және пластиналы графит. Шойындағы графит сұйық балқымадан және қатты ерітінділерден кристалдану кезінде түзіледі. Күйдіру кезінде ақ шойындағы цементит ыдырау арқылы графит бөлінеді. Темір көміртек жүйесінде кездесетін фазаларға сұйық ертінді, аустенит, ферит, цементит және графит жатады. Аустенит көміртегі атомдарының гамма темірдегі ену ертіндісі. Кристалдық торы беттік центрленген куб. Көміртегі атомдары элементар беттік центрленген куб тордың ортасында кездесетін радиусы 0,41 темірдің радиусының атомның болатын қуыстарда орналасады. Көміртегінің гамма темірдегі ерушегі 1147 градуста 2,11%-ға дейін жетеді. Ферит көміртегі атомдарының альфа темірдегі еру ертіндісі. Кристалдық торы көлемдік центрленген куб. Көміртегі атомдары элементар көлемдік центрленген куб тордың қабырғаларының ортасында кездесетін радиусы 0,129 темір радиусының болатын қуыстарда орналасады. Альфа темірдің торындағы көміртегі атомдар орналасатын бос орындарының өлшемдері кіші болғандықтан олардың альфа темірдегі ерушегі гамма темірдегі қарағанда әлдеқайда төмен. Ең үлкен ерушегі 720 градус Цельсийда 0,025%, ал бөлме температурасында 0,006%-ға тең. Цементит темір және көміртегі атомдарының химиялық қосылысы. Стихиометриялық формуласы феррум 3С темірдің карбиді. Кристалдық торы элементар октаэдрлардың тұратын ромб тәрізді. Октаэдрлардың негізгі өстері бір-бірімен белгілі бір бұрыш жасанды жасап орналасады. Әрбір октаэдрдің ортасында көміртегінің атомы, ал бұрыштарында темір атомдары орналасады. Көміртегі атомдары периодтары А, Б және С болатын ромб тор құрады. Екінші слайдта.
октайрда темір 6 атомы көміртегінің 1 атомның қоршап тұрады. Сонымен бірге әрбір темір атомы көршілес 2 октайрға ортақ. Сондықтан цементтегі ферромышцы темір және көміртегі атомдарының қатынасы 3 бірге тең. Цементиттің малярных массасы 180, ал ондағы көміртегінің салыстырмалы шамасы 6,167% болады. Цементит ферромагнитті, кюри нүктесі 210 градус, металдық электроөткізгіштігі бар фаза, сондықтан онда ковалентік байланыстан металдық байланыс күштері күштірек болуы мүмкін. Кристалдық графиттің құрылымы. Көміртегі екі аллотропиялық түрде болады. Олар алмаз және графит. Алмаз көміртектің сирек кездесетін түрі және қортпаларда кездеспейді. Графит тек көміртегі атомдарының гексагоналдық қабаттарынан тұратын кристалдық торы бар фаза. Үшінші слайдта. Әрбір қабатта орналасқан атомдар арасында ковалентті күшті, ал көршілес қабаттарда орналасқан атомдарының арасында әлсіз вандервальс күштеріне ұқсас байланыстар бар. Сондықтан графиттің қабаттары бір-бірінен оңай бөлінеді. Графит электр тоғын жақсы өткізеді, балқу температурасы өте жоғары. Графит темір көміртекті қортпаларда бос күйде болатын көміртек. Графиттің кристалдық құрылымы қабатты болғандықтан қаттылығы мен пластикалық қасиеті төмен. Графит, аустенит және цементиттің кристалды құрамын қарағанда мынандай қортындыға келуге болады. Цементит және аустениттің кристалдық құрылымы бір-біріне ұқсас, ал аустенит пен графиттің бір талай айырмашылығы бар. Аустенит пен цементит құрамы бір-біріне жақын, аустенит пен графит құрамында қарағанда өткені, аустенитте 2,14% көміртек, цементитте 6,67% көміртек, графитте 100% көміртегі бар. Сондықтан цементит пен графит кристалдануын салыстырсақ, цементиттің аустениттен сондай-ақ балқымадан түзілуі жеңілдеу графитке қарағанда. Және де кинетика жағынан қарағанда қатты ертіндіден және балқымадан цементиттің графитке қарағанда түзілуі оңай. Сонымен бірге графит тұрақты фаза, цементиттің тұрақтылығы төмен. Сондықтан феррит пен графит немесе аустенит пен графит қоспасының бос энергия қоры феррит пен цементит немесе аустенит пен цементит қоспасынан төмен. Цементитке қарағанда термодинамикалық факторлар графиттің түзілуіне себепші болады. Темір көміртек жүйесінің фазалық диаграммасында тұрақты штрих және метатұрақты тұтас фазалық тепе-теңдіктер көрсетілген. Мысалы, CD және C штрих, D штрих, ES және E штрих, S штрих, EF және E штрих, F штрих, PK және P штрих, K штрих сызықтары. Темір көміртек диаграммасында сұйық фаза L, аустенит гамма, феррит альфа және дельта, графит G әріптермен белгіленген. Цементиттің формуласы феррум 3C. Диаграммадағы сызықтардың мәндері төменде көрсетілген. ABCD ликвиду сызығы, AH, ECF солиду сызығы, EF солиду сызығы, F тектикалық сызық. Химиялық құрамы E және F нүктелерінің арасында жатқан қортпаларда тұрақты температурада F тектикалық өзгеріс жүреді. Сұйық балқыма концентрациясы C, гамма, E концентрациясы және цементит ледебурит деп аталады. E штрих, F штрих солиду сызығы, F тектикалық сызық. Балқыма концентрациясы C штрих, одан гамма концентрациясы E және графит. Графиттік эфтектика түзілөді. Қатты қортпалар аймағында SE метатұрақты жүйеде көміртегінің аустениттегі еру шегін көрсететін сызық, немесе суытқанда аустениттен
цементиттің бөліну температурасын көрсетеді. S-E- тұрақты тепе-теңді күйінде көміртегінің аустениттегі ерушегін көрсететін сызық. Аустениттен графиттің бөліну температурасын көрсетеді. ПК – F-тектоидтық тепе-теңдік сызығы. Химиялық құрамы және К нүктелерінің арасында жататын қортпаларда F-тектоидтық өзгеріс жүреді. Гамма концентрациясы S-727 градуста, альфа және феррум 3C түзіледі. P-K- F-тектоидтық тепе-теңдік сызығы фазалық тұрақты тепе-теңдік күйде F-тектоидтық өзгеріс жүреді. Гамма штрих концентрациясы S-штрих және альфа және графит түзіледі. Жоғарыда көрсетілген сызықтардың қиылысу нүктелеріндегі көміртегінің концентрациялары. Көміртек 4.3, эвтексикалық температурада гамма фаза және цементитпен тепе-теңдікте тұрған эвтексикалық сұйық фазадағы көміртектің мөлшері. C-штрих 4.126, аустенит және графитпен тепе-теңдікте тұрған эвтексикалық сұйық фазадағы көміртегінің мөлшері. Е 2.14%, эвтексикалық температурада сұйық фаза және цементитпен тепе-теңдікте тұрған аустениттегі көміртегінің мөлшері. Е штрих 2.11, эвтексикалық температурада сұйық фаза және графитпен тепе-теңдікте тұратын аустениттегі көміртегінің мөлшері. С 0.180, эвтектоидтық температурада альфа-ферритпен және цементитпен тепе-теңдікте болатын аустениттегі көміртектің мөлшері. S-штрих 0.69%, эвтектоидтық температурада графитпен және альфа-ферритпен тепе-теңдікте тұрған аустениттегі көміртегінің мөлшері. 1153 градус эвтектикалық өзгеріс. E-штрих, C-штрих, F-штрих сызығына сәйкес. 1147 градус эвтектикалық өзгеріс. ECF сызығы. 738 градус эвтектоидтық өзгеріс. P-штрих, E-штрих, K-штрих. 727 градус эвтектоидтық өзгеріс. PSK сызығы. Құрамында 2.14%-ден көп көміртегі, 6.67% бар қортпалар шойындар деп аталады. Олардың кристалдануы кезінде эвтектикалық өзгеріс орын алады. Шойындар құрамындағы көміртегі күйіне байланысты ақ және сұр шойындар деп екіге бөлінеді. Ақ шойындарда көміртегі темір мен химиялық қосылыс феррум 3C құрап байланыста болады. Ал сұр шойындарда көміртегі жеке графит кристалдары түрінде көміртегі олардың фазалық құрамы мен құрылысының бір бөлігі болып табылады. Құрамындағы көміртегінің мөлшеріне қарай эвтектикалық 4.13 және 4.126% көміртек эвтектикаға дейінгі, одан кейінгі ақ және сұр шойындар болады. Термодинамикалық жағынан қарағанда аустенит графитті қоспа, аустенитті цементит қоспасынан тұрақтылау болып келеді. Бұл егер осы схемада аустенит пен графит қоспасының еркін энергиясын сипаттайтын сызық жіберсек, сонда ол бүкіл температурада аустенит пен цементит қоспасының еркін энергиясының сызығынан төменірек орналасу қажет. Демек ке, аустенит пен графиттің еркін энергия сызығы сұйықтың еркін энергия сызығынан 1147 градус Цельсийда температурадан жоғарылақ, яғни 1153 градуста қиып өтеді. Сұйық балқымадан аустенит цементит 1147 градус Цельсийда түзіледі. Балқымадан аустенит графит 1153 градус Цельсийда түзіледі. Аустенит феррит цементит немесе феррит графит қоспасына ыдырайды. Аустенит феррит графитке ауысу температурасы 738 градус, аустенит феррит цементит қоспасына ыдырайды 727 градус Цельсийде. Келтірілген термодинамикалық қорытындылар
тепе-теңдік фазалық күй диаграммасында көрсетілген. Егер темір-көміртек жүйесінде, темір негізіндегі сұйық және қатты ертінділермен, ферритпен, аустенитпен, графит тепе-теңдікте тұрса, онда мұндай фазалық тепе-теңдіктер тұрақты. Егер бұл фазалармен цементит тепе-теңдікте болса, ондай тепе-теңдіктер уақытша тұрақты күйде болады, метатұрақты. Тұрақты тепе-теңдіктер үшін термодинамикалық потенциалдың минимумы уақытша тұрақты тепе-теңдіктегі қарағанда төмен жатады. Балқымадан не болмаса аустениттен графиттің түзілуі өте баяу процесс. Графит туындыларының түзілу жұмысы өте үлкен және көміртек атомдарының диффузиясы көп болу керек. Сондықтан балқыма мен қатты ертіндіден графит түзілу процесі өте баяу жүретін процесс. Графит түзілу себептері. Әрбір жоғары көміртекті қорытпаларда, шойындарда, өте майда әр түрлі қоспалар болғандықтан графиттің кристалдануы сол бөлшектерде жүре бастайды. Қорытпалардың кристалдануы әрқашанда белгілі бір суыну дәрежесінде қамтамасыз етілген де басталады. Көп жағдайда кристалдану процесі фазалық диаграммадағы сызықтарға толығымен қорытпаларда жүретін фазалық өзгерістердің ерекшеліктерін талдау қажет болса, онда асыра суыну дәрежесі ескеріледі. Төменде болаттар мен шойындардың қалыптасу темір-көміртек системасының диаграммасына сәйкес қарастырылады. Құрамында 2/114, 4/130% көміртегі бар ақ шойындар кристалдағанда сұйық фазадан алдымен алғашқы аустенит гамма фаза кристалдары бөлінеді. Кристалдану кезінде сұйық фазаның құрамы ликвидус бойымен эвтектикалық нүктеге дейін 4/10-3% көміртек, аустениттің құрамы солидус бойымен Е нүктесі 2/114% көміртек нүктесіне дейін өзгереді. Аустенит кристалдарының құрамы бір текті болмайды, дендриттік тараулардың нәтижесінде 1147 градусты эвтектикалық өзгеріс орын алады. Аустенит және цементит кристалдарының тұратын эвтектикалық қоспа лидибурит деп аталады. 7-ші А слайдте эвтектикаға дейінгі ақ шойынның микроқұрылысы көрсетілген. Суреттің ірі қара түсті бөліктері сұйық фазадан бөлінген алғашқы аустенит кристалдарының орнында пайда болған эвтектоидтық қоспа альфа және цементит. Перлит ақ шойындағы аустениттің суытқанда эвтектоидтік өзгеріске ұшырауы төменірек қарастырылады. Қалған бөлігі эвтектикалық кристалл, лидибурит, оның ішінде қара нүкте тәрізді кристалдар эвтектикалық аустенит, ал ақ түсті каркас эвтектикалық цементит. Слайдтың алғашқы аустениттің дендриттер түрінде бөлінетіні көрініп тұр. Олардың бұтақтарының арасында лидибурит бөлінеді. 7-ші А суретінде эвтектикалық ақ шойынның 4/10-3% көміртек микроқұрылысы көрсетілген лидибурит. Құрамындағы 4/10-3, 6/167% көміртегі бар ақ шойындарда алдымен сұйық фазадан алғашқы бірінші цементит бөлінеді. Температура төмендегенде сұйық фазаның құрамы ДЦ сызығымен эвтектикалық нүктеге дейін өзгеріп, темірге байиды. Цементиттің химиялық құрамы тұрақты, оның тек салыстырмалы шамасы арта түседі. 1147 градус Цельсийде эвтектикалық сұйық аустенит пен цементиттің қоспасына ыдырап, кристалдану процесі аяқталады. Эвтектикалық температурадан төменірек бұл шойындардың құрылысы лидибуриттен және бірінші цементиттің жалпақ ұзын тақтайшаларынан тұрады. Жалпы өндірістік жағдайда суытқанда құймаларды алғанда ақ шойынның құрылысы қалыптасады.
Өткені тез суытқанда графиттің 100% көміртек орнына цементит 6,67% көміртек пайда болу термодинамикалық тұрғыдан тиімді. Кейде орташа болған, кейде суыну жылдамдығы онша үлкен емес, орташа болғанда химиял құрамы күрделі. Эвтектикаға дейінгі шойындарда алғашқы аустенит бөлінгеннен кейін ледибуритпен бірге графитті эвтектика құрылады. Мұндай құрылысы екі түрлі эвтектикалық қоспалардан тұратын шойындарды аралас шойындар деп атайды. Шойыннан алынатын ірі құймалардың химиялық құрамын арнайы өзгерте отырып, олардың сыртқы қабатында ақ шойыннан, ал ішкі бөліктерінде сұр шойыннан құрылысын алуға болады. Өткені сыртқы қабаттарының суыну жылдамдығы ішкі бөліктеріне қарағанда үлкен болады. Құрылысы әртүрлі қабаттардың арасында құрылысы аралас шойын қабатты пайда болады. Құрылыс әртүрлі қабаттардан тұратын құйманы ағартылған құйма деп атайды. Ондай құймалардың беткі қабатының қаттылығы жоғары, үйкелеске шыдамды, ал ішкі қабатының пластикалық қасиеті әдеуір жоғары. Сондықтан мұндай құйма бұйымдар соққыға, таңбасы айнымалы күштерге шыдамды келеді. Мысалы, металдарды қысыммен өндегенде арналған прокаттау білікшісі осында ағартылған шойыннан жасалады. Құрамында 2,11, 4,26% көміртегі бар. Эвтектикаға дейінгі сұр шойындар кристалданғанда сұйық фазадан алдымен алғашқа аустенит бөлінеді. Температура төмендегенде сұйық фазаның құрамы B-C- сызығы бойымен эвтектикалық C- 4,26% көміртек нүктесіне дейін, ал фазаның құрамы E-C сызығымен E-C 2,11% көміртек нүктесіне дейін өзгереді. Өндірістік жағдайда тез суытылғанда асыра суыну дәрежесі дельта Т. Аустенит пен сұйық фазадағы көміртегінің концентрациясы әдеуір жоғары болады. Баяу суытқанда фазалық диаграммаға сәйкес 1153 градуста эвтектикалық өзгеріс. Балқыма 4,126% көміртек, гамма және графит түзіледі. Эвтектиканың құрылуы алдымен графиттен пайда болуынан басталады. Графиттің туындысы бұрын пайда болған алғашқы аустениттің бетінде пайда болуы мүмкін. Эвтектикада графит жетекші фаза болып табылады. Ол бет ауданы ерекше дамыған, формасы күрделі, ірі көлемді кристалдар түрінде өседі. 10-шы слайдта. Мұндай кристалдың әрқайсы эвтектикалық колонияның негізгі қанқасы болып табылады. Суыну жылдамдығы аз болса, графит кристалының бетіндегі қырлары аласа, жұқа болып келеді. 10-шы А слайд. Үлкен болса, онда оның қырлары биік және күрделі формалы болып келеді. 10-шы А слайд. Графит кристалдарының ауданы үлкен, сыртқы беттері қырлары оның кристалдық торының гексагоналдық жазықтығы болып табылады. Эвтектикалық колонияда аустенитті монокристалл болуы мүмкін. Ол графит кристалдарының бетінде пайда болады. Сөйтіп аустенит графит эвтектикасы бикристалл түрінде орналасады. Құрамында аустенит графит эвтектикасы бар шойынның сынған беті сұр түсті болып келеді. Бос графит болғандықтан, сондықтан мұндай шойынды сұр шойын деп атайды. Графитті эвтектикалық колония әдеуір тез өседі. Колонияның ішінде сұйық фазамен жанасатын аустенитке қарағанда графиттің қабырғалары, бұтақтары тезірек өседі. Өсіп келе жатқан графит қырларының бетінде аустенит кристалданады. Графит қырларының көлденең бағытта өсуі өте қиын.
Өйткені сұйық фазадан оларды қатты аустенит қабаты болып тұрады. Сұйық фазадан аустенит арқылы көміртегі атомдарының графитке өтуі өте баяу жүреді. Графит қырларының баяу қалындап өсуі, олардың өсу анизотропиясы мен графит бетінің темір атомдарының кері бағытта өте баяу таралуына байланысты. 11-ші слайдта сұршойынның микроқұрылысы көрсетілген. Графит қырларының шлиф бетіндегі қималары көрініп тұр. Олардың төңірегінде аустениттен тұратын металдық негіз ақ түсті. Сұршойындардың 2.10-11%-дан 6.167%-ға дейін кристалдану процесі аяқталғаннан кейінгі құрылысы аустенит графит тектикамен алғашқы аустениттен немесе бірінші графиттен тұрады. Қатты күйде суытқанда олардың фазалық құрамы мен құрылысы өзгереді. Баяу суытқанда тұрақты фазалық диаграммаға сай 1153 градус 738 градус аралығында аустениттен екінші графит бөлінеді. Аустениттің құрамы E-H сызығы бойымен өзгеріп, 738 градуста ол альфа және графит эвтектоиды қоспасына дырайды. Сонымен бірге жеткілікті дәрежеде баяу суытқанда цементит кристалдану кезінде пайда болса, темір және көміртегі атомдарына ыдырауы мүмкін. Қатты күйдегі мұндай ыдырауы графителю деп аталады. Баяу суытқанда алғашқы және эвтектикалық аустениттен екінші графит бөлінеді. Ол бұрынғы эвтектикалық графитке қосылады. 11-ші слайдта. Аустениттің құрамы E-S сызығы бойымен өзгеріп, ондағы көміртегінің мөлшері 0.160%-ға жеткенде қалған аустенит альфа және графит эвтектоидына ыдырайды. Эвтектикадан кейінгі шойынның кристалдану кезінде сұйық фазадан алдымен бірінші графит бөлінеді. Оның кристалдарының формасы эвтектикалық графитке ұқсас, тармақталған, қырлары, бұтақтары көп, ірі кристалдар болып келеді. Температура төмендегенде эвтектикалық графит бірінші графит кристалдарының қырларына қосыла өседі. Эвтектикаға дейінгі және одан кейінгі сұршойындардың микроқұрылысын 11-ші слайдта айырмасы. Тек олардағы графиттің шамасы әртүрлі. Ең көп графит эвтектикадан кейінгі сұршойындарда, одан соң эвтектикалық және эвтектикаға дейінгі шойындарда пайда болады. Эвтектикалық сұршойынның кристалдану тек бір ғана температурада 1153 градуста эвтектикалық қоспа құруымен аяқталады гамма және графит. Кейде химиялық құрамы эвтектикалық нүктеге жақын сұршойындарды, әсіресе эвтектикаға дейінгі шойындарды тез суытқанда да эвтектика пайда болады. Бірақ мұндай эвтектиканың орташа химиялық және ондағы аустениттің құрамы тепе-теңдік күйдегі ден басқа болғандықтан оны квазиэвтектика деп атайды. Жеке графит кристалдарының құрылысы шойынның химиялық құрамы мен суыту жылдамдығына байланысты. Егер сұйық шойынның құйу алдындағы температурасы аса жоғары болмаса, және кристалдану кезінде ол баяу суытылса, онда үлкен графит кристалдары пайда болады. Олардың қырлары да қалың кен тармақталған. Металлографиялық үлгінің бетіндегі графит тақтайшалары, қималары ірі, аз илген болып келеді. Сұйық шойынның температурасы жоғары және кристалдану кезіндегі суыну жылдамдығы үлкен болса, онда ұсақ, өте қатты тармақталған графит кристалдары пайда болады. Олардың кеңістіктегі қырларының үлгі бетіндегі қималары жұқа және ұсақ, көп илген тақтайшалар тәрізді болып келеді. Кейде эвтектикадан кейінгі сұршойындарда көміртегінің шамасы жоғары болғанда, бірінші және эвтектикалық графит кристалдарының бір-бірінен анық ажыратуға болады. 12-ші слайдта. Егер сұйық шойынға құю алдында шамамен 0.1
пайыз магний қосса, онда кристалдану кезінде шар тәрізді графит кристалдары пайда болады. Металдар мен қорытпалардың қатты күйдегі құрылысын, кристалдарының формасын, орналасуын және өлшемдерін өзгерту үшін. Сұйық металды құйу операциясының алдында аз мөлшерде қосылатын беттік активті заттар модификатор деп аталады. Ал олардың көмегімен сұйық металды өндеу операциясы өзгерту түрлену деп аталады. Модификацияланған шойынның микроқұрылысы металдың негізінде және ұсақ шойынның бүкіл көлемінде бір тегіс тарап орналасқан формасы шар тәрізді графит кристалдарынан тұрады. Шар тәрізді жеке графит кристалдарының 10-шы слайдта әрқайсысы бірнеше бөліктерден блоктардан тұрады. Олар барлық бағытта бір орталықтан өседі. Өсу бағыттары графиттің торындағы ең тығыз гексагоналдық жағдайларға перпендикуляр. Графит кристалдарының осылай өсу схемасы 14-ші слайдта көрсетілген. Сұйық шойынға модификаторды қосқанда, мысалы магниді, оның беттік активті атомдары ең алдымен осы гексагоналдық базис жазықтарының беттік энергиясын азайтып, олардың бір-біріне параллель болуын жеңілдетеді. Осының нәтижесінде көршілес блоктардың базистік гексагональ жазықтары бір-бірімен кездескенде олардың өсуі тоқтайды, перпендикуляр бағытта келесі базистік жазықтар пайда болуы керек. Сонымен барлық бағытта графиттің өсу жылдамдығы теңеседі. Магнидің оксидтері мен басқа қосылыстары сұйық фазада даяр туындылар ретінде графиттің алғашқы кристалдарының пайда болуын жеңілдетуі мүмкін. Эвтектикалық өзгеріс кезінде аустенит формасы шар тәрізді, графит кристалдарының төңірегінде тұтас, сфералық қабат құра кристалданады. Ол жерлерде сұйық фазада ығы көміртегінің концентрациясы Е-штрих нүктесіне жақын. Сондықтан эвтектикалық кристалдану кезінде графит сұйық фазамен жанаспайды. Сұйық фазада кристалдану кезінде көптеген жаңа графит туындылары пайда болып, өсе бастайды. Сондықтан магнимен модификацияланған сұр шойында өте көп ұсақ шар тәрізді графит кристалдары пайда болады. Графит кристалдарының баяу өсу себебі графит аустенит шекарасының темір атомдарының әкету жылдамдығы аз болуына байланысты. Аустениттегі вакансиялар дың көбеюі графиттің пайда болуын жеңілдетеді. Құрамындағы графит кристалдарының формасы шар тәрізді болып келетін сұр шойынды беріктігі жоғары шойын деп атайды. Өндірістік жағдайда суыну жылдамдығына байланысты сұр шойындар негізінен әртүрлі болуы мүмкін. Мысалы, эвтектикаға дейінгі сұр шойынды суытқанда екінші графит толық бөлінбей, эвтектоидтық температурада 727 градус Цельсийда 0,8% көміртек қалса, онда темір цементит диаграммасына сәйкес қалдық аустенит феррит пен цементиттің қоспасына перлитке адырайды. Осының нәтижесінде шойынның құрылысы перлит және графиттен тұратын болады. Кейде екінші графит бөлінген соң екі түрлі эвтектоидтық реакция. Аустениттен альфа және графит 738 градуста және аустенит феррит пен цементит реакциясы қатар жүреді. Мұнда сұр шойынның құрылысы феррит, перлит және графиттен тұрады. Сонымен сұр шойындардың құрылысы металдық негізі феррит, феррит, перлит немесе перлит пен графиттен тұрады. Осыған орай оларды металдық негізіне қарай үш түрге бөледі. Ең жақсы механикалық қасиеттері бар шойынның құрылысы перлиттен және онша көп емес формасы шар тәрізді графиттен тұруы керек. Іс жүзінде шойынның мұндай құрылысын оның химиялық құрамы мен суыну жылдамдығын өзгерту арқылы алуға болады. Ақ шойынды термиялық өндеу кезінде негізінен цементит
ыдырап, шойынның құрамында графит пайда болады. Графиттену дәрежесі шойынның химиялық құрамы мен термиялық өндіру режиміне байланысты. Қыздыру режиміне байланысты қыздырылған шойынның металдық негізі ферриттен, ферит-перлиттен және перлиттен тұруы мүмкін. Әдетте, қыздырылған шойын алу үшін эвтектикаға дейінгі ақ шойындар пайдаланады. Олардың құрамында 2,3% дейін көміртек, 0,7% дейін кремний, 0,3-0,8% дейін марганец болады. Шойынды қыздырған кезде кремний графиттендіруші әсер береді. Графиттендіруші қыздырудан кейінгі шойынның микроқұрылысы 16-шы слайдта көрсетілген. Графит кристалдары топтасқан ұлпа мақта тәрізді. Графиттену процесін тездету үшін шойынның қыздыру температурасы жоғары болу керек 910-1100 градус Цельсийға дейін. Бұл температурада аустенит пен екінші цементит тепе-теңдікте болады. Цементиттің ыдырауы нәтижесінде пайда болған көміртегінің графиттің алғашқы туындылары пайда болып өсе бастайды. Бұл графит кристалдары ақ шойынды қайта қыздырғанда даяр туынды ретінде оның графиттенуін жеңілдетуі мүмкін. Графиттену кезінде әр түрлі ақаулардың ең алдымен металдық тұтастығының, бұзылуының, микроқұрылыстарының ішкі жазықтары тағы басқа лары ролі жоғары. Графиттену процесінің қозғаушы күші цементиттің ыдырауы кезінде металдың еркін энергиясының азаюы. Ал оның қыздыру кезінде жүзеге асу механизмі көміртегі және темір атомдардың диффузиялық қозғалысы. Эвтектоидтық реакция аяқталғанда шойынның құрылысы перлит, цементит, графит болады. Екінші цементит пайда болмау үшін қыздыру температурасынан шойынды өте баяу суыту керек. Эвтектоидтық цементит ыдырату үшін ПСК 727 градус Цельсий температурасының төменгі температурада оны ұзақ уақыт ұстап қыздырады. Сонымен ақ шойынды толық графиттендіру үшін оны екі температурада, мысалы 1000 градус және 700 градус Цельсийда ұзақ уақыт ішінде ұстап қыздыру керек. 1000 градус Цельсийда эвтектикалық және екінші цементиттің бір бөлігі ыдырайды, ал 700 градуста екінші цементит қалған бөлігі мен эвтектоидтық цементит ыдырайды. 700 градус Цельсийда графиттену 1000 градус Цельсийға қарағанда біршама баяу жүреді. Бұл температурада көміртегі атомдарының диффузиясы аустенит арқылы емес, феррит арқылы жүреді. Толық графиттелген шойынның құрылысы феррит пен графиттен тұрады. 16-шы слайд. Ферриттің пластикалық қасиеті жоғары, ал ықшамды ұлпа мақта формалы графиттің оның пластикалық қасиетін шамалы төмендетеді. Сондықтан мұндай құрылысы бар қыздырылған шойынның да пластикалық қасиеті жақсы болады. Эвтектоидтық температурадан тез өтетін, одан кейін тоқтамай, жылдам дата суытқанда қыздырылған шойында тек эвтектикалық және екінші цементит ыдырап үлгереді, ал перлиттің құрамындағы эвтектоидтық цементит негізінен өзгеріссіз қалады. Сондықтан мұндай шойынның құрылысы перлит, графит, немесе феррит, перлит және графиттен тұратын болады. Феррит көбінесе графиттің төңірегінде құрылады. Металдың негізі перлит, немесе феррит, перлиттен тұратын шойындардың ферриттік шойындарға қарағанда беріктігі жоғары да, ал пластикалық қасиеттері төменірек. Шойындағы графиттің сыртқы пішіні мынандай болып көрінеді. А сурет слайдта сұр шойындағы пластиналық графит, Б слайдта беріктігі жоғары шойындағы шарлы графиттің сыртқы пішіні, В слайдта ұлпа мақта тәрізді графит көрсетілген. Шойынның металдық негізімен графиттің пішіне байланысты беріктігі және пластикалығы өзгереді. Сыртқы пішіні. Әр түрлі графитке ие шойынның пластикалығы салыстырмалы ұзаруымен осылай сипатталады.
пластиналық графит болса 0,2, 0,5-ке дейін, ұлпақ қартарызды графит болса 5-10%-ке дейін, шарлы графит болса 10-15%-ға дейін салыстырмалы ұзару коэффициент өзгереді. Пластикалығы металдық негізінің құрылысының шамалы тәуелді. Қаттылықтың графит пішініне байланысы аз. Қаттылық металдық негізі құрылымының тікелей байланысты. Ферритті шойынның қаттылығы 150-ге тең, ферритті перлитті 200, перлитті шойынның 250-ге тең. Сұр шойындардың негізгі қоспа компоненттерінің бірі кремний. Ол өте тұрақсыз карбиттер құрып, әсіресе көміртегінің мөлшері жоғары болғанда, шойынды графиттендіруші элемент болып табылады. 19-шы слайдта графиттендіруші негізгі екі элемент көміртегі мен кремнийдің сұр шойынның құрылысына әсері көрсетілген. Жалпы негізгі перлит пен цементиттен тұратын сұр шойын алуға болады. Бірақ ондай шойын морт өте сыңғыш келетіндіктен іс жүзінде кездеспейді. Сұр шойындарда мемлекеттік стандарт бойынша беріктік шегіне қарай кәдімгі сигма В 100-ден 450 мегапаскальға дейін және беріктігі жоғары сигма В 380-нен 1200 мегапаскаль шойындарды алуға болады. Кәдімгі сұр шойындарда ал беріктігі жоғары шойындарда ГОСТ 7293-85 әріптермен белгіленеді. Мысалы, маркасы SC2140 болатын шойынның беріктігі созғанда 210 мегапаскаль, егенде 400 мегапаскаль. Маркасы VC45-5 болатын шойынның созғандағы беріктігі 400 мегапаскаль, ал салыстырмалы ұзару коэффициенті 5%-ға тең. Металдың негізі феррит пен феррит перлиттен тұратын сұр шойындардың химиялық құрамында 3,1, 3,6% көміртек, 1,8, 2,7% кремний, 0,5, 0,8% марганец, 0,3, 0,7% фосфор және 0,15% күкірт болады. Фосфордың мөлшері көп болса, онда балқу температурасы төмен, морт сыңғыш, үш фазалық фосфиттік эвтектика пайда болады. Аустенит, цементит және феррум 3П фосфиді. Сыртқы қабата ағартылған шойын құймалар алу үшін кремний мөлшері аз, 0,5-0,8% шойындар қолданылады. Графиттену процесіне қоспалар мен суыту жылдамдығының әсері. Кремний шойын құрылымын ерекше әсер етеді. Графиттенуді күшейтеді. Шойын құрамындағы кремний үлкен шекте өзгереді. 0,3-0,15-3,5% дейін. Шойын құрамындағы кремнийдің өзгеруіне байланысты құрылымы мен құрамы бойынша аз мөлшерлі кремнийлі ақ шойыннан жоғары кремнийлі ферритті шойын алуға болады. Марганец кремниймен салыстырғанда графиттенуге кері әсер етеді. Күкіртті шойынды ағартуға қатысады. Сонымен қатар құйу қасиетін төмендетеді, сондықтан шойындағы күкірт мөлшері шектеледі. Фосфор графиттену процесіне әсер етпейді. Бірақ шойында фосфор пайдалы қоспа деп атауға болады. Себебі ол ақыштық қасиетін жақсартады. Бұл 950 градуста балқитын жеңіл балқитын эвтектика құрылуына байланысты. Эвтектикалық құрылу сәтінде фосфорға байыған аустениттен, цементиттен және темір фосфиттен тұрады. Шойынның кристалдану кезінде құрылымның әртүрлі болатындығы көрсетілген.
жука бөлігінде оның бетіндегі графиттену мөлшері аз, өжекшесіне және массасын үлкен бөліктеріне қарағанда. Басқаша айтқанда, суыту жылдамдығы қай жерде жоғары болса, сол жерде көбірек цементит болады, ал қай жерде төмен, сол жерде көбірек графит түзіледі. Шойындағы графиттену мөлшерінің анықтайтын фактор ол көміртекпен графит мөлшері және суыту жылдамдығы. Осы тақырып бойынша қортынды жасауға болады. Бірінші, графит пайда болу процесі сұйық фазамен және қатты ертіндіден аустениттен өтеді. Екінші, құрамында графиттендіретін элементтері көміртек, кремний, алюминий, тағы басқалар бар шойында баяу суытқан кезінде ғана графиттің пайда болуы мүмкін. Үшінші, ақ шойын күйдіру кезінде цементит ыдырайды, нәтижесінде графит алуға болады. Төртінші, шойындардың микроқұрылымына байланысты механикалық қасиеттері өзгереді. Ал енді өз-өзін бақылау үшін сұрақтар. Бірінші, графит түзілу жолдары. Екінші сұрақ, аустенин графит және феррит графит қоспалар пайда болудың термодинамикалық шарттары. Үшінші сұрақ, ақ шойын күйдіргенде графиттену процесі. Төртінші, кремнийдің графиттену процесіне әсерінің механизмі. Бесінші, шойын құрылымына суыту жылдамдығының әсері. Тыңдағаныңызға рахмет.